жыл бойғы Ливияның бұрынғы көсемі Муаммар Каддафидің қорғаны болған резиденцияларға енді қарапайым тұрғындар қоныстанып жатыр. Салтанатты үйлердің ауласынан қазір бүлдіршіндердің күлкісі жиі естілетін болды. Жергілікті тұрғындар бұл ғимараттарға тұрар жері болмаған соң көшті. Естеріңізде болса, ливиялық диктатор Муаммар Каддафиге қарсы соғыс осыдан бір жыл бұрын басталған-ды. Және 6 айға созылған қиян-кескі ұрыстың нәтижесінде экс-лидердің режимі құлдырады.